Оралда жергілікті бюджеттің атқарылуы туралы мәселе талқыланды. Кезекті сессияда бас қосқан мәслихат депутаттары қала мен оған қарасты ауылдық округ кенттердің қазына қаржысы қалай жұмсалғаны жайлы есепті тыңдады. Жиынға шаһар басшысы, қоғамдық кеңес мүшелері мен үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері қатысты. Батыс Қазақстан облысы бойынша тексеру комиссиясы қаладағы бюджеттік бағдарламалар әкімшілеріне қатысты екі мемлекеттік мекемеде және бес кәсіпорында үш аудиторлық іс-шара өткізіп, жалпы сомасы 990 миллион теңгеге жуық қаржылық бұзушылықтар анықтаған. Лауазымды тұлғалардың оны тәртіптік, бесеуі әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Былтырғы бюджеттің 406 миллион теңгесі уақытылы игерілмеген. 2023 жылға қалалық бюджет игерілуі 99,4%-ға құрады. Немесе 62 миллиард 263 миллионға игерілді. Игерілмеген сома республикалық бюджеттен 76 миллион теңге, облыстық бюджеттен 262 миллион теңге, және қалалық бюджеттен 62 миллион теңге игерілмеді. Жиында жергілікті салық түсімін арттыруға арналған жұмысты ширату туралы айтылды. Қазірде оң өзгерістер бар. Былтыр камералдық бақылау, акциз және өндірістік емес төлемдерді әкімшілендірудің іс-шаралары барысында тұрақты негізде қосымша резервтер қалыптасқан. 2023 жылға арналған жергілікті бюджет 116%-ға, дәлірек айтқанда жоспардан 11 миллиард теңгеге асыра орындалған. Жоспар 68,8 миллиард болса, нақты түсім 79,8 миллиард құралды. Жергілікті бюджет қарқыны 146%-ға қамтамасыз етілді. 25 миллиард артық түсті. 22 жылды салыстырғанда 22 жылдың түсімі 54,8 миллиард түссе, 23 жылы нақты түсімі 79,8 миллиард теңге құралды. Күн тәртібінде қала тұрғындарының медициналық қызметпен қамтылуы және сапасы туралы баяндама тыңдалды. Бүгінде оралдықтарға 6 қалалық емхана, медициналық орталық, Батыс Авиагип, Юнисерв, Медикер және 10 стационарда медициналық қызмет көрсетіледі. Денсаулық сақтау ұйымдарына 390 261 адам тіркелген. Маман тапшылығы мәселесі де күн тәртібінен түспей тұр. Ал саланың материалдық-техникалық базасын жаңарту жұмыстары жүйелі жалғасады. Жергілікті бюджет арқылы 2024 жылы қалалық медициналық ұйымдарға 3,1 миллиард теңге сомасын 26 бірлік медицина жабдық сатып алынады. Екі медициналық нысанға ол облыстық көпбейінді ауруханасы 11-ші корпусы және облыстық психологиялық денсаулық орталығының 4-ші корпусына күрделі жөндеу жүргізу жоспарлануда. Сессияда сондай қалалық әкімдіктің дербес құрамын нақтылау, мәслихат депутатының өкілеттілігін мерзімінен бұрын тоқтату туралы мәселелер қаралды. Гүлден Аюпова, Әділбек Исақов, Әлихан Исқазиев, Ақжайық ақпарат.